Бүгін ел аузында меломеннен экс-продюсері барлық әндерін тартып алды. Жанна ханыммен мен тікелей таныс емеспін. Бірақ жасаған еңбектері өте зор. Меломенге сіңірген еңбегі зор. Ақылбек Жеменейді ренжіткен кім? Мен ренжіп қалдым. Байдың баласына арнап ән жазу сәнге айналған ба? Енді қоңырау шалып ондай тапсырыстар түссе де олай жасырмаймын. Ағайындылар тобының жігіттері үйленетін қыз жоқ дейді, ал қоңырдың сұлуы жігіт таппай жүр. Әзірге кездестіре алмай жүр. Кәдімгідей күтіп жүр. Менің дағы бірақ қолым бар шығар дейді ғой, бір жерде жүрген шығар деп күтіп жүр. Бұйыртқан уақыты болады, бұйыртқан күні болады, бұйыртқан жігіті болады. Режиссер Жеңісхан клипі жоқ Саят Медеуевке үндеу тастады. Заманға сай, заманға қарай клипсіз болмайды. Бейнебаянға мен өте қатты құмар емеспін. Шоу-бизнестің ең келбетті жігіті өнердегі інілерімен жауласуда. Енді өзім жерлестерім, інілерім бір жағынан. Енді олар айтқанға барып түсіре салуға да болмайды. Көптен күткен сериал 25 сәуірде Астана арнасында тұсау кесер. Стамбул көшелері. Ақымақтық жасама, Нериман. Мәжет, жақындама, жақындама. Нериман, Нериман! Нериман! Алло, Арман Дүйсенұлы деген бар деді. Арман Дүйсенұлы бар деді. Олар әнді қатырып тұрып жазады деді. Ол ақша берсең деді. Ол ақша берсең жазып бере береді деді. Ермек, кермек, бәрін жазып бере береді. Сәлемі әкемдер атам деп жазып бере береді. А мен оны жазамайын. Бұл сазгер Қалдыбек Құрманәлінің жексенбі күні сағат 23:00-де эфирге шығатын сырласу жобасына берген сұхбаты. Сырласудағы сырлар дауға айналып кетті. Арман Дүйсенов пен Арман Бексұлтан Қалдыбек ағаларының жоғарыдағы пікірін жоққа шығаруға кірісті. Жоқ, ол жалған әңгіме. Гонорарға жазып бере береді. Гонорар әкеп берді деп шатып бұтып, мысалы бір талға арнап, бір автобусқа арнап ондай жаза бермейсің ғой, енді құдай сақтасын, ондай жоқ. Бексұлтан Құрманәлі Таққанаевты мойындар емес, алайда ақшаға ән жазу туралы ұсыныстардың түсетіні рас дейді. Енді қоңырау шалып ондай тапсырыстар түссе де олай жасырмаймын, жаздық та. Бірақ енді басым көпшілік оған арнап, мысалы біреулер келеді, ағама болмасам анама жазып берді. Мен енді ол кісілердің біреуінің ағаларын білмеймін. Араласпаған мысалы, ол мүмкін емес олай жазу. Бірақ шығып тұрған әнді соған сөзін соған арнап жаздыруға болады. Жаздыруға болады, мәселен. Біздерде қазір сондай ұсыныстар бар. Мен қызыма арнап, қызымның әті пәленкес, соған сөз жаздырып отырмын, соған арнап айтып берсеңіз деген, қазір менде сондай бір ұсыныстар бар. Енді Құдай қаласа, Алихан деген бір балапанның құрметін арналып жатыр, балапанға арналып ән жазылып жатыр. Құдай қаласа сол әнге менің өзім жеке шығармашылығымда бейнебаян болуымыз, оны жоспарлап жатырмыз. Рас өтірігін білмейміз, әйтеуір әншілер тапсырыспен орындалатын туындылар үшін қаламақы алмаймыз деп отыр. Шынында да ойлап қалуы мүмкін, бір қалталы азаматтың бір баласына арнап айтып жатқан шығар деген үлкен енді әңгімелер кетуі мүмкін, бірақ ондай емес. Ол өзімнің туған ағамдай болып кеткен. Өйткені ол кісінің жаңа баласы Әлихан деген, ол менің де баламдай болып кеткен азамат. Болашақта ондай ұсыныс түсіп жатса, таныс, мысалы таныс ағамыз болып жатса, не осы әпкеміз болып жатса, сондай ұсынысты тастап жатса, неге орындамасқа? Орындаймыз. Біздің орындағанымызды қалап тұрса ол кісі. Өзінің ұлын қызын жақсы көргеннен кейін бір сондай ән, осындай әнші орындаса деп армандағаннан кейін ол ода тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Ол міндетті түрде гонорар алу емес. Ода тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Кімдікі шындық, кімдікі жалған екені сол жалған әңгімені айтып отырғандарға ғана аян. Ал қашанда қонақтарының ашып пікірін бүкпесіз халыққа жеткізетін сырласудың кезекті санын ертең 23:00-де көріңіздер. Ертеңгі көретін бағдарламаға қонаққа келетін Майра Мұхаммед қызы. Оның күйеуімен қарым-қатынасы қандай, неге ол жұмыстан үйге оралғанда бірнеше минут сырттан үйіне қарап тұрып кейін кіреді. Қызды қалай тәрбиелеу керек? Опера ханшайымы осы және басқа да сырларымен бөліседі. Өткізіп алмаңыз. Хиттарын енді меломен тобы орындай алмайтын болды. Өйткені бұрынғы продюсері Жанна Әбуова жігіттерден аталмыш туындыны тартып алған. Бар әлемнің бәрін алсаң да жүрегіңе бірақ.
Мен ондай қатыгездікке бара алмаймын. Ондай қатыгездікке барып, біреуді ренжітетін болсам, мен ұйықтай алмаймын. Ылғи да қайрат айтады, мама, сен шылғай кешірімдісің, кішкене қатыгездік жоқ. Сіздің бәрі мінезіңізді біліп алған, сосын ешқандай уайымсыз жаңағы өздерінің білгендерін істеп жатады. Мен білмеймін. Мен өзім продюсер болған емеспін. Ол продюсерлердің заңларын, жобаларын білмеймін, сондықтан да айтарым жоқ. Күллі шоу-бизнес Жанна Абуованың ісі дұрыс па, жоқ па деп дауласып кетті. Шын мәнінде ешкім ешкімнен ештеңені тартып алмаған деген пікір де бар. Жоқ, ешқандай Жанна ханым ешкімнен ештеңе тартып алған жоқ. Бұл просто жігіттердің эмоциясы қалай болады деп, бұл пиар болсын деп жасаған қадам. Ешқандай ештеңе тартып алған жоқ. Себебі менің көпшілік әнім Меломен тобында бар еді. Оның бәрісі мен артына звондап жігіттерге айтып, просто апамыз істергенде кішкене ойнағаны ғой деді. Ойна да, ойыннан от шықты. Енді халық Меломеннің су жаңа продюсері Есебаев не істер екен деп күтіп отыр. Жанна ханым егер әндерін қайтарып алатын болса, мүмкін дұрыс шығар ол кісінікі. Себебі өзінің ақшасынан сатып алған, қаржысынан сатып алған дүниелері өзі пайдаланғысы келсе, продюсер ретінде менің қарсылығым жоқ. Экс-продюсер Әбуованың өзі мүлдем сұхбат бермейтіндердің қатарынанмын деп мән-жайды түсіндіруден бас тартты. Ал меломендіктер даурығып кеткен дауға нүкте қойып, жаңа істі жаңа деммен бастағалы отыр. Әрі қарай ел аузында Ақылбек Жеменейді ренжіткен кім? Ренжіп болды. Ағайындылар тобының жігіттері үйленетін қыз жоқ дейді, ал Қоңырдың сұлуы жігіт таппай жүр. Әзірге кездестіре алмай жүрмін, кәдімгідей күтіп жүрмін. Менің дағы бір ақылым бар шығар дейді ғой, бір жерде жүрген шығар деп күтіп жүрмін. Бұйыртқан уақыты болады, бұйыртқан күні болады, бұйыртқан жігіті болады. Режиссер Жеңіс Хан клипі жоқ Медеуевке үндеу тастады. Заманға сай, заманға қарай клипсіз болмайды. Бейнебаянға мен өте қатты құмар емеспін. Шоу-бизнестің ең келбетті жігіті өнердегі інілерімен қырық пышақ болып жүр. Енді өзім жерлестерім, інілерім бір жағынан. Енді олар айтқанға барып түсіре салуға да болмайды. Стамбул көшелеріне Астана арнасымен бірге саяхат жасауға шақырамыз. Дүйсенбі күні Астана телеарнасында үлкен премьера. Тыныш үйіңде отырмай, білмейтін жерге барып нең бар еді. Ренішін танытқандар, махаббатсыз жалыққандар, бейнеклип жыра және сериалдың сыра ел аузында. Мейлі деп ән салған Жеменей сын пікірді, мейлі деп көтере алмайтын болып шықты. Ренжіп қалды. Ол ренжіп қалды. Халықтың соңғы кездері Ақылбектің хиттары тоқтады, ел аузында мүлдем жоқ деген пікірін орынсыз дейді ол. Бір ән жазып, ол менің әнім қазір ертең таңертең осындай 120% хит болады деп ешкім айта алмайды. Ол бір Құдайдың қолында. Мысалы, біз сол Қызыл Өрікті тек қана жай ғана тойға жазған әніміз ғой, оны ешқандай сахнада орындаймыз деп ой келген жоқ. Сол сияқты кейбіреулер жаңа қарайған миллиондап ақша салып отырады бір әнге. Ол ешқандай пайда келмейді. Сондықтан күндердің күнінде тағы бір хит шығаратынына кәміл сенеді. Ал әзірге хитмен інілерінің өзінен оқ бойы озық тұрғанын мойындайды. Інілерім жақсы көремін, бәрі мен жақсы көреді. Мен сыйлаймын осындай мықты інілеріміз, Төреғали болсын, Қайрат болсын, шыға берсе екен деп тілеймін. Және де сондай мықты жігітті көріп тұрса, мен оған көмектесем, клипін де түсіремін, әнді жазып беремін, сөзін де шығартып беремін мына бойы. Керек десеңіз, бауырларым үшін жан берем дейтін бауырмал азаматтар шоу-бизнесте көп екен. Мәселен, клипі жоқ ағасы Саят Медеуевке Жеңіс Хан үндеу тастап отыр. Заманға сай, заманға қарай клипсіз болмайды, сондықтан қазір бәрі клип түсіріп жатыр. Рас, барлығы түсіріп жатыр. Мәселен, заманның талабын түсінген Жеңіс Ысқақова жан әке клипінің ізін суытпай. Аман есен бол балам.
су жаңа әнге бейнебаян түсірем дейді. Жаңа күн деген жаңа әнді шығарып, енді соғамда күннің жылуын күтіп, гүлдердің гүлдеуін күтіп отырмын, ала бұйырса, соған бір клип түсірсем ба деген ойым бар. Өзің экзамен концертін беріп отса, онда клип керек. Өйткені клипсіз болмайды. Кішкене өскенін көрсетеді, енді жасын көрсетеді, түрін көрсетеді. Енді мен ол кісілерге бәлен деп айта алмаймын. Өйткені мен клипмейкер емеспін. Мен жаңағы фотограф емеспін. Мен видеоны жақсы түсіре алатын адам емеспін, сондықтан менің көзқарасымда тек жақсы дүние түсірсе екен деп армандаймын болды. Бұл арман жақында орындалады. Саят ағаға мен трековый клип түсірмес едім. Ол кісіге сюжеттік оқиғасы бар, ұғымы бар, мағынасы бар, өйткені ол кісінің әндері де сондай, сондықтан сондай әндерді түсіруге керек клип. Жалпы мен өзім экранға өте көп шығуға ыңғайсызданып жатамын. Ол бейнебаянды түсіргеннен кейін оны көрсетіп отыруым керек, оны жиі экраннан беріп отыруым керек. Оның барлығына мен онша қатты құмар емесім. Ел шын керек болсам, әнімді тыңдай жатар, сол да жеткілікті мен үшін. Экранға шығуға ыңғайсызданатын Медеуевтен ғана емес, бүгінде халық бірталай сүйікті әншісінен жаңа видео күтуде. Көптен бері клип түсірмей жүрген Ақылбек те солардың қатарында. Бейнебаян түсіретін ойымыз бар, жақсы. Жастарға арналған, көрерменнің көңілінен шығатын сапалы бейнебаяндар. Осы елімізде жасалу керек бәрі. Шетелге барып, анау мынау керек жоқ. Өзіміздің қазақтар қазір мықты клип түсіреді, мықты аранжир өткізеді, мықты студияларымыз бар. Назарларыңызға ұсынам деп отыра Жеменей. Мықты жігітті көріп тұрсам, мен оған көмектесем, клипін де түсірем, әнді жазып берем, сөзін де шығарып берем мына бойын. Иә, Ақылбек Жеменей інілері үшін барын аямайды, жоғын тауып береді. Ал Арайдың азаматтары керісінше, өнердегі бауырлары достар тобының клипке қатысты өтінішін аяқ асты етті. Дау-дамай, келші сен әнінің аясында туындаған. Әннің авторлық құқы өзімде, себебі ән өзімнің әнім, Дулат Құйқастың сөзіне жазылған келші сен деген ән. Негізі өзіміздің Арай тобының репертуарына дайындап отқан әніміз еді негізі. Алайда бүгінде бұл әнге талас басталып кетті. Әуелде Арай тобы өнерге жаңадан қадам басқан достармен осы туындыны дуэт ретінде орындады. Кейін клип түсіреміз деп келіскен, бірақ ән баян жоқ, себебін достар дуэтінің продюсері айтып берсін. Клип түсірейік деп ұсыныс тасталды, айтылды. Сонан соң жақсы жарайды деген әңгіме болды. Рысбек ағамыз бен Медеттің тарапынан, бауырларымыздың атынан. Кішкене уақыт тимей жатыр енді, шыны керек. Қазір гастрольдік сапарда жүрміз, ана жерде жүрміз, мына жерде жүрміз. Кішкене қолымыз сіңкіремей жатыр. Одан да бөлек жұмыстарымыз бар деген сияқты. Енді ол жігіттер бір рет емес, екі рет емес айтып жатыр. Достар тобы арайлықтардың жаңа клипке уақыты жоқ екенін түсінген. Сондықтан Рысбек әнді берсе, ән баянды өзіміз ақ түсіреміз деп отыр. Рысбек ағамыз осы әнге өз келіспеушілігін бермей жатыр клипке. Алдынан өтіп жатыр. Енді бұйырса, көңілі бұрып, жүрегі жібіп жатса беріп жатар деген ойдамыз. Бірақ арайлық Рысбектің жүрегі жібімей қойды. Рысбекті қойша, жерлес ағамыз Медет неге бізді қолдамайды деп өкпелеуде жастоп. Енді қолдамаған кезде біз олармен өлең айтпайтын едік негізі, былай қарасаң. Біз керінше қолдадық. Бауырларымыз болғаннан кейін бірден келісті бөлең айтуға. Әнді міндет қылмай, ән баянға рұқсат алып бер дейді оған жерлестері. Рысбек пен Медеттің атынан жақсы түсірейік деген әңгіме болды, бірақ та сол әңгіме жабулы қазан жабулы күйінде қалды. Соған қарағанда мен ойладым, мен түсінгісі келмейтін шығар деп. Енді оның продюсерінің көңіліне тиетіндей ешнәрсе айтпаған шығармыз деп ойлаймын. Енді олар айтқанға барып түсіре салуға да болмайды. Оны алдын ала ойластыру керек, дұрыс дүние шығу үшін. Оларға да жақсы болу үшін, бізге де жақсы болу үшін. Сол себепті ол өзінің ретіне қарай жақсы дүние шығады деп ойлаймыз. Сондықтан бір ғана клипті дауға, шоу-бизнесті базарға, сахнаны вокзалға айналдырмайық дейді Медет. Олай болса, екі жақ мәмілеге келіп, клип шығатын уақыт ел аузында болсын. Әрі қарай көретіндеріңіз, Ағайындылар тобының жігіттері қыз іздеп жүр. Әзірге кездестіре алмай жүрмін. Кәдімгідей күтіп жүрмін. Менің дағы бірақ қолым бар шығар дейді ғой, бір жерде жүрген шығар деп күтіп жүрмін. Бұйыртқан уақыты болады, бұйыртқан күні болады, бұйыртқан жігіті болады. Ал Мистерионстағы Дилиеннің анасы болашақ келініне қоятын талаптарды жариялады.
Неслихан Атагөл, Қадыр Доғұлы жаңа телехикаяда 25 сәуірде Астана арнасында премьера Стамбул көшелері. Қалағаныңды бермедім бе? Құлағаныңды тұрғызбадым ба? Бірден айтсаң тыңдамадым ба, Нариман? Келін алуға сыққан ананың бірі, бойдақтардың жыры және жап жаңа сериалдың сыры ел аузында. Сүйу деген, сүйу деген қиын екен. Ағайындылар үшін сүйу қиын расында. Сол себепті бұл жігіттердің басы да жүрегі де бос. Сол себепті олар ел аузында жобасы арқылы қыздарға құлақ қағыз жасауда. Әзірге кездестіре алмай жүрмін. Кәдімде күтіп жүрмін. Менің дағы бір аққуым бар шығар дейді ғой, бір жерде жүрген шығар деп күтіп жүрмін. Шоу бизнес көлінде жалғыз жүзген аққулар да жетерлік. Мысалы, кірпігін оқтай, есімді таппай, қалғандай болды менің жүрегім бір соқпай. Жақында Делияның анасы болашақ келініне қандай талап жариялайтынын баласына SMS хабарлама арқылы жеткізіпті. Мистериостық жігіттің үміті бар, қыздар, құлақтарыңызды түре отырыңыздар. Маған сенің талаптарыңа көнетін келін керек. Көп сөйлемейтін, үйді таза ұстау керек. Тамақ жасай алмаса үйретем. Артық ештеңе айтпаймын, сынамаймын. Бір-біріңді сүйсеңдер болды. Жоғарыдағы талаптарға көнсе болғаны. Тамақты бастапқы кезде ғана бірге істейміз. Мен әлі өз бақытымды тапқан жоқ деп ойласам айтса болады. Білмеймін, әлі бір-екі жыл деп ойлаймын. Дилиен құсап келін әкелмей қойған ұлын қазақ сахнасының примадоннасы мүлдем асықтырмайды. Жалпы анам маған ешқашанда сол келін жағына сөз қозғалмайды, өйткені ешқандай да бір талап қойылмайды, шектеулер жоқ дегендей. Өйткені ол менің қалауыма сенеді және де әрқашанда сол жағына маған еркіндік берген. Кімді таңдайсың, соған үйленесің деген. Анасы қыз таңдауға еркіндік берсе де баласы асығар емес. Арайлық медет те сондай. Айтарым сізге, беріп жатқан кезде ондай пока не жоқ. Сүйіктім жоқ десе. Жоқ деме, жанымды қинап, жоқ деме, тәттімнің сыйлы. Бұл жігіттер жұлдыз болса да, қыздар ойларын ашық білдіруге ұялатын көрінеді. Ал батылдары жетіп, сүйіктілеріне сөз айтқан жағдайда сәтсіздікке ұшырайды. Бір күні батылым жинадым, өз-өзім жинадым да, жаңа қызға айтайын дедім, өзім ғашықтығымды. Атым Меруерт, көріп отырса мүмкін, өзі күліп алар, есіне сұрап алар. Меруерт, мен сені жақсы көремін деп айттым дедім. Жаңа өзімнен кеп берген указкіменен, жуан жағымен басымнан кеп бір қойған оғана ма? Басымнан қақ төбемнен ұрды, көзден жас кетті. Ғашықтығын білдіретін жігіттерді қолына түскен затпен қойып қалатын ару шоу-бизнесте де бар. Ол қоңырдың еркесі Жазира. Жазираға әркім ұнай қоймайды, сондықтан жасы 30-ға таяса да... Бұйыртқан уақыты болады, бұйыртқан күні болады, бұйыртқан жігіті болады. Мен қазір мынаны кесіп, мынандай күні, мынандай жігітке тұрмысқа шығайын деп мен қазір ештеңе айта алмаймын. Алла нәсіп етсе, құлақтарыңыз ұзын болса, ести жатарсыздар. Ол жаңалықты жақындаған кезде. Ойнасын балам, Біріне қыз, біріне жігіт керек. Өмірлік серіктерін таппай жүрген жұлдыздарға үндінің махаббатын, түріктің төзімін тілейміз. Ал үнді сезімі мен түріктің төзімі қандай болатынын біздің арнаның көрермендері жақсы біледі. Өткені Астана арнасынан жарыққа шығатын телехикаялар қашанда ел аузында, тіпті сауы кесілмеген сериалдың өзі қызу талқыланып жатыр. Олай болса алдағы сюжетке назар аударыңыз. 25 сәуір дүйсенбі күні кешкі сағат 19:00-де Астана телеарнасын қосып, экранға жақынырақ отырыңыз. Өткені дәл осы күні жаңа телехикаяның тұсауы кесіледі. Стамбул көшелері. Жаңа сериал «Стамбул көшелері» деп аталады. Басты рөлін Неслихан Атагүл сомдайтын көркем туынды бірінші бөлімінен ақ сіздерді баурап алады. Себебі бас кейіпкер Нериманның басындағы даулы мәселелер бірінші бөлімінен ақ көрермен назарына ұсынылады. Жіберіңдер қызды. Апа, жанынан тезбеш. Сен араласпа, Нериман.
түркітектес қыздарға тән тазалық, түркітектес азаматтарға тән қызу қандылық та бұл сериалда көрініс табады. Сенің уақытың бітті, жалғастырасың ба? Жалғастырам аға. Шинәсе аға! Аға, аға! Мұның барлығы кедей халық тұратын көшелерде орын алатын оқиғалар, ал байлар тұратын көшенің қызықтары тіпті өзгеше. Я, бұл телехикая арқылы сіз бен біз Қазақстанда отырып ақ Стамбул көшелерімен серуендейміз. Себебі екі көшеде бір-біріне жақын туысқан, бірақ мүлдем араласпайтын қос отбасы тұрады. Бірнеше жылға қарым-қатынасын үзіскен ағайындылар осы хикаяның басты кейіпкерлері. Мәжит пен Пелин туралы жазыпты жаным, соншалықты маңызды жаңалық емес. Дұрыс айтасың, қайырлы таң кетей. Қайырлы таң қызым. Рахмет анашым. Оған бола ренжіме. Мен сендерден бұдан да маңызды жаңалық күтемін. Ол да болады анашым. Махаббатсыз дүние бос демекші, махаббатсыз сериал да қызық болмас. Басты кейіпкер Нериман сөз салып жүрген қос жігіттің қайсысын таңдайды? Дәулетті әкенің мұрагерін бе, әлде өз күшімен жетістікке жетсем дейтін кедей көршісін бе? Осы телехикаяның кейіпкерлерін қазақша сөйлететін дубляж актерлері. Жаңа сериалдың мазмұнын біліп қана қоймай, әр кейіпкермен бірге өмір сүретін де дәл осы дубляж мамандары. Бұл Стамбул көшелері телехикаясында Нариманның даусын дыбыстаймын. Онымен қоса Дойгу, Пелиннің сіңілісі, мамасы, Фейза, сосын Мәжиттің анасы. Інжу. Сол әзірше. Бұл телехикаяны біз жаңадан бастап жатырмыз. Ары қарай не болатын өзіңіз де әлі білмейміз. Қалай болатын? Қиыншылық әрине болады дауыста. Жылаған кезде иногда да-да-да-да-да деп ұрсып келердің, бірақ та жылап жүреді. Бір-бірін жұбатып жатады сол уақытта. Түрлі ситуациялар болады ғой бір эпизодта. Енді кино басталғаннан бастап жаңағы Зехрана зорлап кетеді, қызды тексеріп, бүкіл әйел жаңа айғай шумен басталады ғой кино. Өзімізде түсінбей жатырмыз. Тұра-тұрады, біреусі жылап жатады, біреусі бір-бірін жаңа жұбатып жатады. Шешесі, анасы жаңаға қызына жаңа анандай жағдай болғанына қатты мұңданып, аузына келген сөзді айтып, ашу енді темперамент страшна болып жатыр да әйелде. Қасындағы Гүлдер екі әйелмен де қатар. Гүлдер оны жаңағы жұбатып жатыр. Сабырға кел, олай жасама деп. Қасындағы жаңағы әпкесі де сіңілісін қорғап анасынан сабыр ет ана, сабыр ет ана деп, ол өзінше бір образ мысалға. Яғни ең бірінші басталған бөлімде өңшең әйелдер деп айтуға болады. Әйелдер бүкіл бір пісімілі дегенен басып әйелдер алып кетті де киноны. Бай мен кедей мәселесі, сезімдердің ұлысы, махаббат пен алдамшы сезім, ағайындылар арасындағы түсініспеушіліктер бәрі-бәрі осы сериалда. Стамбул көшелерімен серуендегіңіз келсе, 25 сәуірден бастап кешкі 19:00-де Астана арнасын қосыңыз. Алғашқы апталарда Стамбул көшелеріне саяхатымыз тек дүйсенбі мен жұма аралығында болмақ. Бірнеше бөлімнен соң сенбі және жексенбі күндерде сүйікті сериалдарыңызға айналатын туындыны тамашалай аласыздар. Ал дәл қазір көретіндеріңіз. Сөз бар ғой, қазақтар байыса қатын алады деген. Қазақ байыса қатын алады, өзбек байыса тамыз алады деген бар ма? Ал бір тойдан пәленбай мың доллар қалтаға басатын қазақ жұлдыздары ше, олардың да бірнеше келіншегі бар ма? Бұның бағын айтқыз ба, бұның бағын ренжиді. Шоу бизнесте біраз адамда бар. Біреуімен ақын, біреуін қарқып алайын деп жүр. Екі әйеліміз, үш әйел алатын еркектер бар. Олардың атына атауға мен міндетті емес, өйткені мен еркекпін, айтқым келмейді ондайды. Мен туралы осылай тоқал алыпты деген бір әңгімелер шыққан. Мүйізі қарағайдай мықты тұлғалардың әлсіз тұсы, немесе жұлдыздардың тоқалдары ел аузында жарнамадан соң.